Баршаңызға сәлем достар, бүгін сіздермен сырные палочки жасайтын боламыз. Ең бірінші менің арнама тіркеліп, колокольчикті басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен біз лавашты осылай үшбұрышты етіп кесіп аламыз. Екінші кезекте ірімшігімізді тураймыз. Ірімшігімізді дәл осындай етіп, төрт бұрышты ұзынырақ етіп турап аламыз. Келесі кезекте осы кескен ірімшіктерімізді лаваштың ортасына салып, осылай айналдырамыз. Келесі кезекте ыдысымызға 2 жұмыртқаны жарып осылай саламыз. Және де 1 шымшым тұз қосып араластырамыз. Сырные палочкаларымызды осылай жұмыртқаға аунатып, қысып тұрған табамызға саламыз. Мінекей сырные палочкаларымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Арнама жазылып кетуді ұмытпаңыздар.